Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Келесі видеомды жолдауға бел будым. Ағайындар, сіздер өз тілдерінде сөйлеп, өз тілдеріңізді сыйламасаңыздар, осы Қазақстанда тұрып-ақ сіздер өздеріңізді жақтырмайды, өздеріңізді сыйламайтын болады. Онсыз да көріп жүрген шығарсыздар. Қанша әдемі киінсеңіздер, қанша жаңағындай сұлу болып жүрсеңіздер де, бәрібір егер қазақша сөйлеп, қазақша жаңағындай өзіңізді көрсетуге тырыспасаңыз, қазірдің өзінде мен байқап жүргенім, қазақтарға көзқарас өте төмен. Қай жерге бармасаң да, қандай жаңағындай саудасының несіне бармасаң да, орталығына бармасаң да, саған жоғарыдан төмен қарайды да шы. Соны қарап қалдым. Басында мен автобустарға кіріп жүрген кезде, оқуда оқып жүрген кезімде, автобусқа кірген кезде орыстардың жаңағындай үлкен-үлкен әйелдерінің жақтырмай соншалықты қарағанына мен таңғалып қараушы едім. Не болып қалды екен деп үстіме қарап, үстімді түзеп қарап, жаңа киіммен, түрім сымбатты, Құдайға шүкір. Сонда неғып бұлар жақтырмайды деп ойлайтынмын, түсінбейтінмін. Сөйтсем ондай да бар екен ғой, ондай шовинизм, ондай нацизм олардың қандарында бар екен. Енді мен ешкімді кінәламаймын, ешкімді сынамаймын әрине. Бірақ та соларға қарап мен көп нәрсені түсініп қалдым да. Мен ойлайтынмын ғой, жаңағындай бәрін де бірге сыйлап, бәрімен бірге жаңағындай аралас құралас бола берсе, сонда бұлар бізді сыйлайды екен ғой. Жоқ. Сендер, сіздер өздер өз тілдеріңізді сыйламайынша, өз тілдеріңізде сөйлемейінше, олар сондай жаңағындай менсінбеушіліктерін көрсете береді. Сондықтан бізге мықты болып, өзімізге даму керек, қазақ тілінде сөйлеуге тырысуымыз керекпіз. Содан кейін, мысалы, шариғатта да бар, ұлтқа бөлінген бізден емес дейді. Соны айтып қояйын деп едім, мен ұлтқа бөлініп жатқан жоқпын. Мен жаңағындай нацияға бөлініп тұрған жоқпын. Қазақ та бір, орыс та бір, басқа ұлт та бір, бірақ та қазақ тілінде сұрауын, қазақ тілінде сөйлеуін талап етемін. Қазақстанымызда қазақ тілінде, қазақ тілі бірінші орында тұру керек. Екінші мемлекеттік тіл анау мынау деген болмау керек. Тек қана қазақ тілі. Қазақ тілін дамытпайынша сіздер өздеріңіздің өз дәрежелеріңізді көтере алмайсыздар. Талай жерде байқадым. Менсінбей қарайды, соған таңым бар. Сондықтан өздеріңізді сыйлаңыздар, ағайын, қазақ тілінде сөйлеңіздер.